Сәлем бәріне, бұл мен Әли, кім және де Жантас. Иә, бәріне сәлем. Ой, қалай аты дуэли, ал паролі 12. Осы жолы басқа картадан ма? Иә. Ой, дуэли. Дуэли. Қалай, 12? 12, иә. А, мен қазір мынау несі жоқ бөлегі. Всё. Кеттік. Мынау картада ма? Иә. Бірінші рет көріп тұрсың ба ондай картаны? Ой, мынау камераны алып тастайыншы вообще. А, міне. А, сен мұндасың ба? Эй, Жантас, ты чё? Я талай жатырмын саған. Эй, не болды, Жантас? Мен почти сені өлтіре алдым. Мен де. А, сен мені почти өлтіре алмадың. А, мен аттым ғой саған. А мен сені өлтіруге жақын болдым. Өйткені менде бір рет ататын не жоқ қой, бірақ ол мықты тоже. Бірақ ол тоже мықты, Әли. Жақсы, жақсы. Енді әлгі немен істемейікші, әлгі нелермен. Жай қана тауып алайық. Егер біз бір-бірімізді кездессек, онда атысамыз. Короче, только лазерный винтовканың орнына. Менде только сол қана, менде басқалары нубский. Онда екі, мынау снайперка бар ғой сенде. Крутой, 2 рет атып өлтіретін. Да? Или даже 4 рет атып өлтіретін ол. О, либо ол екі, Мен сені көрдім. Жантас, ты чё? Жарайды, онда мен кішкене әлсіз оружиемен жүремін. Жақсы. 80 ақшадан тұратын. 80. Ой, 90, то есть. 90 ақшадан. Әли, қайдасың? Мен сені көрдім. Машалла. А, джетпак па, өйткені. Жантас, там нубский емес. Ну, пофиг, лазерная винтовкамен. А, онда мен РПГ-мен өлтіремін. Ол тоже бір рет атып өлтіреді. Ты чё? А мен Жантас, ты чё? Сен мен ашыма кетіп жатсың. Жарайды, жарайды. Жантас, келесі бөлімде болады. Жарайды, жарайды, Әлия. Жарайды, Әли, кешірші мені. Жарайды, нормально оружиемен жүрейік. О, мен сенің базаңды көріп қалған сияқтымын. Жантас, ты чё? Анау сенің базаң сияқты ғой, Әли. А чё, осы базаның ішінде машине тұр, осындай. Сынған такой, полицейский. И еще ішінде какой и еще балконға кіргізеді, но зато неплохо. Бірақ минус в том, что балкон только кішкентай. Ё-моё, какой. Әли, таба алмайсың, таба алмайсың. Сен Жарайды. А, мен сені көргенмін жаңа ғана. А, мен атқанар ба? Жоқ, негін сен секірдің ғой. Содан көріп қалдым. Ой, ой, ой. Сен мені байқадың ба? Иә. Жотас, сенде хитрыйсың ба? Менде джекпот бар. Ты где прошла? Жарайды, Али, джетпаксыз ұша берші. Джетпаксыз болсыншы. Жарайды. Просто. Ты заметил то, что осы сол жақ пустой екенін? Давай сен лазерный винтовканың орнына басқа нені аласың? Жоқ, пофиг. Ну, Ладно. пожалуйста, Али. Ладно. Осы нені аласың ба? Онда мен де соны алайын, короче. Мгм. А, жарайды, давай, давай онда дробовик, дробовик, то есть. О, мен сені почти өлтірдім. Почти ма? А, түсінікті, түсінікті. Ой, Сонда ой. болдың ғой жаңа. Жантас! Сен неге мені алдадың? Ё-моё, енді мынау байқаусызда алып кеттім ғой байқаусызда. Байқаусызда, шынымен байқаусызда, неге байқаусызда? Иә, шын айтамын, мен байқаусызда жарайды. Енді. А, менде... А, давай. Аха. Бұл нечестно. Жантас, бұл... Честно, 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 честно. Какой еще честно? Это... Честно, честно. Ну ты даешь. Да, даю. Что ты даешь мне, а? А, Али, мен сені көріп тұрмын. Аспанда тұрсың сен осында. Жоқ, тез, тез, давай, қосам керек, сен даже везесің. Эй, иди сюда! Ой, осында пайда болдым. Ладно, осылай барамын. А? Эй, ё-моё. Не? Құлап қалдым, мен сені айта алмаймын. О, жаңа ғана мен сенің негізіңді көрдім. Қалай, мен де сені негізіңді көрдім. О, нечестно бұл оружиемен қолдану. О, честно, честно. Да қалай сен мені өлтіресің? Мына оружиені енді 1550... Все, достар, енді мен келесі бөлімде менде көп пушка болады. Көп оружие, көп пушка бар. Аласың ба сен сонша Мгм. пушканы? Да хватит, Жантас. Да, да ты! Астынан атуға болмайды, это нечестно, читерство. Жарайды, жарайды, астынан атпаймын мен. Все, мен де атпаймын. Нормально. Жарайды, жарайды. Мен де астынан атпаймын. А! Жантас, ты чё? Гений. Астынан атпайсың дедің ғой. Енді, енді мен сені үстінен ат. А, үстінен де атуға болмайды, Жантас. А, жарайды, жарайды. О, мен сені көрдім, короче. Жоқ, керек емес. Ты чё? Жарайды. Уа! Аха, мен сенің дегіңді көрдім. Мен де. Жаны ғана. Увернулся, үлгермеді. Давай астынан атамыз, Али, пожалуйста. Не надо астынан атуға, Жантас. Ну, сен де атсаңшы астынан. Не хочу, бұл нечестно. Ой, Жантас. Хватит астынан атуға. Эй, үстінен атып. Да ты! Нечестно! Мен сені... Болды, а то мен шығамын. Ол маған 25 ақша береді, значит. Ал саған ақша бермейді. Да ты хватит уже! Охо, енді мен 50 коин фармить еттім. Ладно, достар, давайте оружие. Так, ладно, все. Сен өзіңе не ки еще. А, мынау винтовка, мынау әлсіз, мынау әлсіз, мынау. Так, еще жоқ, мынау. А, мен а, мық бір. Так. Аха, а, Так. мен білемін, короче. Короче, сен мынаумен жүресің. Ол өте күшті. Ого. Ол, Давайте енді. ол тоже бір рет атып Жантас, өлтіреді. давай. Басасың қазір. Бірде бола ма бізде? Давай. Көрейік. Үш, екі, бір. Бір. Кеттік. Кеттік. Кеттік, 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 кеттік. Кеттік, кеттік. Осы. Менде басқа. А, жоқ, менде басқа тоже. Ей, біз әлсізбіз. Ей, мен өзім жалғыз шығамын. Ё-моё, бля, читерлардікі ғой. Ладно, давай біз Edit Squad'та ойнаймыз. А, давай мен, а, давай менің серверіме барамыз. Давай, Edit Squad. Давай. Элит, разный режимда ойнаймыз, короче. Мен өзім таңдаймын, короче. Короче, қарама сен. Қарама сен. Мгм. Жарайды. Мен уже таңдадым. Ол гонки. Атын қоюды ұмытып кеттім. Аты. Аты ешқандай, иә? 30, 93, 79. Санмен қойдың ба? А, ол өзі пайда болады солай. А, 79, давай, бош. Әйтпесе- Рандомно пайда болады сондай сандар. А, не деп пайда болды? А, жоқ. А, мынау сен, кажется, пайда болдың. О, пайда болды. Али, мен сені көрдім. Қайда? Менде Жигули бар. А, мен де көрдім, Жантас, сені көрдім. Басқа біреулермен ойнаймыз, Жантас, иә. Сен нешіншімін? Сен нешіншісің? Мен сегізіншімін. Ал мен оның бірінші уже. А мен алтыншымын, мен алтыншымын, мен жетінші, алтыншы, да хватит. Жетіншімін енді, алтыншымын. Уже мен тоғызыншы, жетіншімін. А, мен құлап қалды, бірінші болған едім, жаңа бірінші болды. А, Жантас, мен сені көрген сияқтымын. Алтыншымын, ё-моё. Мен жаңа ғана сені көрген, ё-моё. Лучше бы осы нені выбрать етпеу керек еді. Иә. Давай мен да тағы да сервер. Давай, нормальный болсыншы. Осы, бірақ осы жолы мотоциклдармен болады. Аты Бірақ та болса карта нормальный болсын. Гонг. Гонг? Иә, карта болса нормальный картаға таңдадым, Али. Давай, все. Ал паролі болса 34. Бастында Иә. 20 бүкіл адамдармен ойнайық. Парольмен ойна. Ого. Ого. Біз мына 11 бөлімде түсіргенбіз. Иә, мынандай карта болды. Мхм. Мынау қандай вауский ма? Иә. А, Жантас! Неге екеуміз, біреулер келсінші, неге? А, а, давай біз екеуміз жарысамыз только. Жарайды. Кім жылдам екен? Мен ба, сен ба? Газ, газ, газ. Газ, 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 газ. Жантас, қайдасың? Бірінші орындамын. Мен бірінші орындамын вообще-то. А, мен. Мен де... Жантас, ты че, озып кеттің, а? Нет! Қазір сен де құлайсың. Қазір Жантас лаваға құлайды. Үш, екі, бір, нөл. Қазір орындау керек, ё-моё. А, а, қалай ұшып кеттім? Қайда ұшып кеттім мен? Қалай ұшып кеттім мен? Енді мен біріншімін. А, мен вообще Жантас. А, мен бірінші. А, мен біріншімін. Қара менікіне. Менікіне қара. А, екіншімін ба? Иә. А чё, мен наоборот барып жатқан жоқпын ба? Наоборот. Қамысы да. Барды бой, вот, финиш. Жантас! Неге мені алдадың? Ой, құлап қалдым бірінші рет осы гонкада. Бірінші рет? Иә, осы гонкидан саған 122-ден астам ақша береді, егер сен полностью үш круг жүрсең. Жақсы. Ойбай, қуып қалдым, я. Ладно. А, Жантас, сен артпасың. Мен бірінші орында тұрмын, короче, міне, мына. Да что ж такое, мен көрдім, бірақ мен қуай берем, қуай берем. А мен бір рет қуадым, и все. Мен вообще жаңа басқа жолға ұшып кеттім ғой. Блин, сондай болмаса, может быть, мен бірінші болушы едім. Ай, тоққа. Мынау екінші рет болды енді. Қуап қалдым ба? Иә, екі рет қуадым. Ё-моё, екінші айда. Егер сенде ұшатын машинелер болса, онда сен саған оп-оңай болатын еді жүру. Сол себептен Натасқа бірақ- оңай ма? Бірақ олар құлайды, ол машинелер ұшатын. Және олар 500 неден тұрады. Иә. Біреуі 500, біреуі 200, ал біреуі 900, ал біреуі 1000 ақшадан тұрады. Ең быстрый машина ол Бэтмобиль, ол 900-ден тұрады. Жанта, сенде сондай бір чикинганы ойлап тапқың келе ма? Осындай сияқты. Иә. А, алдымен Чауапс дейтін компанияны купить ету керек. Сосын қана істей алатын сияқты. Сосын одан бір ойын шығарар едім. А, қандай? Қандай компания? А, ол Чауапс. Ол қай жерде? Ол компания ма? Ол Швецияда. А, сол себепті Швецияда сондай ойындар таба береді, таба береді. Иә, Швецияда вообще ойындар көп шығады. Все, мен үшінші. Geometry Dash, Minecraft. Brawl Stars. А, Бравл Старс Финляндия ғой. А, иә, иә, иә. А, это что ж такое? О, мен бірінші орын. Қалай, бұл нечестно, блин. Егер мен басқа жолға түспесем, мен бірінші болушы едім. Давай. Это что такое? Мен байқамадым, мен байқамадым. Ё-моё, мен кім жол? Маған 124 ақша берді. Қазір маған ше. 208 ақша менде. Короче, бір машина сатып аламын. Короче, Да, блин, ана маған мотоцикл ұнамайды вообще, все. Пока. Мотоцикл енді саған неге ұнамайды? А, қалай бересің ба өйткені? Иә. А, это что ж такое? Қандай машина сатып алсам екен? Так, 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 так. Блин, мен өзім жалғыз қалдым. Давайте мына қызыл танкті, өйткені маған мынау қызыл танк маған ұнап 123. тұр. Маған мынау қызыл танк Жанта, сенде ұнап тұр. нешінші уровень? Менде 118. 118, ал менде 108. Нормально сияқты, кажется. Короче, мен... Давайте Короче, Edit сквадта ойнайықшы. Так. А мен не бір машинені. Жарайды, мен қазір қосамын. А, аха, мынау ванна бүтірлі. Мына машина дорого. О, мынау мынаны аламын. Еще тракторды аламын. Еще мына танкты аламын. И еще қандай машинаге? О, мынаған жетеді екен. А, мынаған жетеді. Все. Мен сен жасайсың ба? Ай 24, иә? Ай 24, то есть 24, иә? Все, мен барам. Е, неге бара алмаймын? А, бәлкім Жарайды, тыныш. Ой, бара Так. Бара алдың ба сен? Иә. Екеуміз ойнайық, Жантас. Start now. О, менде осындай мықты пушка бар. Осындай. Ай! Охо, қандай мықты. А, Жантас, сен нешеуін таң? А, сен әлі нөл. Иә, мен таңдамадым. Короче. Таппадым, иә? Алмадым. О, мен алдым, алып жатырмын, алып жатырмын. Все, мен біріншісін таптым. О, мен мынаған кірдім. Ой, мен екіншісін таптым, Жантас. Үшіншісін таптым. Мынау ең быстрый машина, Бэтмобиль. А, сен Бэтмобильге бардың ба? Иә, ол элита сквадта бар. Ох, көрдің ба, настолько ол быстрый екенін? Жантас, біз тағы ойнағанда не? Көрсетші маған сол қай жаққа баратынын. Жарайды. Сен әлі таппадың ба, Жантас? Мен алмадым вообще. Просто Бэтмобиль үшін бардым. Маған да бір күні көрсет. О. Көрсетейін ба? О, мен уже вертолеттамын. Мінбе, мінбе, неге мінбе, неге маған не көмектеспейсің? Мен че, өзім жалғыз табу керекпін ба бүкілін? Кажется, солай сияқты. Нет, Жантас, ехать хочу, а то буду. Ну, Али, ну хочу. Ну хочу. Мен саған кішкене көмектесемін. А, мә, қобыржықтар, мә, кетіңдер. Кетіңдер, қобыржықтар. Кет, кет, кет. Кетіңдер, қобыржықтар. Так, что нам өлмейді? Өлмекші дур. Мен табам қазір. О, мен саған көмектесіп отырамын осылай артық. Оны қобыржықтарды өлтіру үшін. Жақсы, рахмет. 12 қалды, 12. О, 12. Мен 12 қалды. Егер сен кет бар. О, таптым, таптым. Енді алдым. Тұзаққа түсірді мені, дурацкий монстр. Мобы па? Да, ё. Жарайды, мен вертолеттан сен және саған көмектесуге келе жатырмын. Давай, сен. Келдім мен уже. О, опачки. Таптың ба? Аха. О! А! Да блин, мені шығарды. А, ё-моё. А мен шығарған жоқ. Какой-то хамстер бомба. А, мен кристалдың. Мен кристалдың жанында болды. Зеленый негр такой. Шрек паук. Шрек. Шрек. Білмеймін. А, ну слишком сложно екен. Давай біз... А, көрсе тұр, Жантас, мені қайда? Не ойнаймыз? Короче, біз Battle Royale... Battle Жантас, Royale ойнаймыз. Мені көр, адымен мен кристалдарды жинап қояйын. Шыққан мен жинайын. А, жарайды, Али, сен шыға бер осыдан. Не үшін, мен қазір табайын же біз бәрін. Ё-моё. Я жизнь, нет, нет. О, нет, нет, нет. Уф, үлгердім. Кетіңдер, кетіңдер, кетіңдер. Кетіңдер, а, жоқ. Все, алтау қалды. Или алтау емес пе? А, жоқ, алтау емес. Бесеу. Бесеу қалды. Бесеу. Али, сен шыға бер осы неден. Жоқ, шықпаймын. Ақша табу керек. Ақша аласың ба сен? Оны. Наблюдать ете аласың ба маған? Наблюдать ете алмаймын мен сені. О, бесеу мына жерде. Короче, мен оффлайнда ойнай тұрамын. Ал Али өзі сервер істейді, және өзінікіне барады. Және пароль істейді, бір игрок, немесе бір игрокқа қояды. Солай-солай жалғасады. Қандай картада ойнасаңыз? Мына Жарғанат. Давай вместе Таун. Ща, ща, ща. Таун. Да ё-моё. Да кетіңдерші сендер вообще, ё. Отстаньте вы вообще, ё-моё. Я думала. Енді саған көрсетейін ба? Я почти жеттім. Білемін бетмобильді. Қайда екенін көрсетемін мен, короче. Егер сен жеңіп болсаң. Иә. Сосын қой, стопқа қой, стоп. Егер білмесе қайда, егер білетін болса, олар қайда екен. Ол Иә. бет- Егер сендер де білгілерің келсе, лайк басамыз, подписаться қылып жатырма. Иә. Қанша минут түсірдің сен? 25. Ай, А, жарайды, Әли, шыға бер осы жаққа. шықпай менде. Бесеу, бесеу, бесеу. Әли, пожалуйста, шықшы, по-братски. Я не хочу, я хочу ақша табуға. Ну, А то всё менде, равно. менде вообще пушка аз. Ана жол көп болған істегенде, теневой деген. О, таптым. Төртеу қалды, төртеу. Төртеуін табайын. Вертолетқа мінемін. И все. Ақша көп береді, 83 ақша. А, Ой, 25-ші бөлім миф, миф болсыншы, короче. Миф ол не? Миф дегеніміз ол факттар. Егер оны, біз оны тексереміз, егер ол шын болса, онда правда болады. Егер ол дұрыс емес болса, және тексерсек оны, онда ол жұмыс істемесе, онда ол миф. Мифтарды тексеру деп аталады рубрика. А 26-шы бөлімде не істейміз, ай? Мен өзім мен Жоқ, білмеймін, жантас. короче. Мен айтып Білмеймін, короче. Бәлкім 26-шы бөлім бірдеңе, мысалы, қазір. Ойланып көрейін, жантас, 26-шы бөлімде не түсіретінімізді. Ойланамыз. Ай, тоже Қанат. Мына жерде екен. О, почти, почти жақындап қалдым. Өлтірмеңдерші. Нет, нет, нет. Өлтірмеңдерші, пожалуйста. О, кірсе, кірсе, кірсе. Все, таптым. Таптым. Так. Енді міне, ана екеуі бір-біріне жақын. Тез, тез, тез барайық, пока құбыжықтар жоқ. Екеуі де бір-біріне қасында. Ща. Мынау последний болады, короче. Мынау последний режим. Егер сен вертолетқа жете алсаң, онда қоштасамыз. Угу. Давай! Ай, да хватит! О, мында, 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 мында. Таптым, таптым. Мында анда қалды. Мына үш қабатты үйде. Угу. Әлгі. Үш қабатты үйде. А, во, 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 анда. Ща, міне, міне. Сен мынаған мінбедің, иә? Ай, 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 жоқ, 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 тиіспеңдерші, пожалуйста. Ай, нет, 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 давай, қайтам. Во, во, последний, все. Е, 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 вертолетқа мен жетейік, тез, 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 тез. Мен жетіп берейін ба? Да, а, во, анда ғой. Ана жақта, Али, тез, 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 тез. Үш, где-то 3 минут береді. 3 минут. 3 минут 20 секунд. Мгм. То есть 200 секунд. 200 секундта 3 минут бар. 20 секунд бар еще. 3 минут 20 секунд. Мгм. О, короче, достар, сендерге ұнады ма? Лайк басамыз, подписаться қылып жатыр ма, арнаға жазыламыз. Сау болыңдар.